кит жытып қойған пайғамбар. Юнус алейхиссалам, қазақшалап айтқанда Жүніс алейхиссаламға пайғамбарлық беріледі. Алла оған қауымыңды тура жолға шақыр деп бұйырады. Ол кісі біраз уақыт оларды иманға шақырады, тәубеге шақырады. Алладан басқа нәрсеге құлшылық қылмаңдар, Аллаға ғана құлшылық қылыңдар деп тура жолға шақырады ғой. Бірақ қауымы күпірліктен қайтпай қояды. Күндердің бір күнінде Алла Юнус пайғамбарға айтады. Сенің қауымыңа үлкен апат бара жатыр. Бірақ сен апат келгенге дейін қауымыңды тура жолға шақыра бер дейді. Сабыр ет дейді ол былайша айтқанда. Юнус алейхиссалам келіседі, барып ескертуін тоқтатпайды, шақыра береді. Үлкен апат келе жатыр, тура жолға келіңдер, Аллаға құлшылық қылыңдар. Әйтпесе бәрін құрайын деп тұрсыңдар деп. Бірақ ол қауым одан ары ереседі, одан ары шектен шығады. Юнус алейхиссалам ашуланып, бәрін тастап, апат келмей тұрып, Алланың рұқсатынсыз кетіп қалады ғой. Сендер бір көнбейтін қауым екенсіңдер, болды сендерге апат келеді дегендей. Сөйтіп теңізге барады, теңізден кемеге отырады. Сөйтіп жарты жолда теңізде үлкен дауыл басталады. Кеменің ішіндегілер қатты шошып қалады да, мына теңіз бізден құрбандық сұрап тұрған сияқты. Қазір біз арамызда біреуді құрбандыққа суға лақтырсақ, бұл тынышталатын сияқты дейді. Сөйтіп ортада өзара келісіп, жеребе тастайды. Жеребе Юнусқа түседі. Барлығы жабылып, Юнус пайғамбарды ұстап теңізге лақтырады. Теңіз алай-дүлей толқын болып жатыр ғой. Сол кезде батып бара жатқан Юнус пайғамбарды теңізде кит жұтып қояды. Енді кит болғанда да үлкен алып кит болады. Алла оны өлтірмейді, тірідей кит жұтады, сөйтіп киттің ішінде 3 күн өмір сүреді. Былай қарасаң невозможно сияқты көрінеді, бірақ Алла қаласа кез келген нәрсе болады ғой. Даланың қараңғылығы, теңіздің қараңғылығы, киттің асқазанының қараңғылығы. Енді қараңғы түнекте 3 күн бойы болады. Сол кезде Юнус алейхиссалам түсінеді. А, бұл менің Алланың рұқсатынсыз кетіп қалғаным үшін ғой. Міндетімді соңына дейін орындамағаным үшін ғой. Деп бірден дұға етеді. Ла иляха илля анта субханака инни кунту миназ золимин. Сенен басқа ешбір тәңір жоқ. Сен өте пәксің. Мен залымдардан болдым дейді. Яғни жасаған ісі өзінің өз өзіне жасаған зұлымдығынан екенін айтып тұрды. Бұл Юнус пайғамбардың тәубесі болады. Осы дұғаны қайталай береді, қайталай береді. Бір сәтте кит теңіздің жағасына жақындап, ішіндегісінің бәрін жағаға шығарып тастайды. Юнус алейхиссалам әлсіреп қалған, өлім мен өмірдің арасында жатыр ғой. Бұл дұғаны ғалымдар айтады, адам тығырыққа тірелгенде келсе болады деп. Себебі бұл дұғаның себебімен Юнус алейхиссалам киттің асқазанынан шыққан. Сөйтіп Юнус алейхиссалам есін жинайды. Бірден ойлайды ғой енді, менің қауымыма апат барып, бәрін жойып жіберген шығар деп. Қауымы жаққа қарай барса, бәрі тірі жүр, өмір сүріп жүр. Мамыражай, көңіл күйлері жақсы. Неге бұлай болды екен деп барып сұрастыра бастаса, бұл қауым Юнус алейхиссалам кеткеннен кейін біртіндеп тәубеге келіп, бір-бірін тәубеге шақырып, апат деді ғой, Құдай сақтасын, апатқа ұшырап қалмайықшы деп, түгел қауым тәубеге келген ғой. Енді Құранда айтылады, 1000, 100 000, одан да көп деп. Ғалымдардың айтуы бойынша, Юнус пайғамбар 120 000 адамға пайғамбар болған. Сол 120 000 адам жылап, еңіреп, тәубе қылып, келе жатқан бәленің бетін қайтарып жіберген. Бұл оқиғадан не түсінеміз? Двойной тәубе ғой. Юнус алейхиссалам киттің ішінде өзінің қателігін түсініп, тәубе жасағанда Алла бірден тәубесін қабыл етіп, күнәсін кешіріп жіберді. Екіншіден, қауым тәубе етті, бәленің басы қайтты. Яғни Алла айтады да, сендерге бір қиындық келеді, егер жамандықтарын тоқтатпайтын болсаңдар дейді. Бірақ жамандықтарын тоқтатып, бірден тәубе етсе, Аллаға бәлені қайтара салу мүлдем қиын емес. Яғни біз өмірде, енді адамбыз ғой, қателесіп қоямыз, күнә жасап қоямыз. Бірақ артынан тәубе етуді ұмытпау керек екен.